Ал Карагандының хайванаттар бағында ягуарлар балалардың көзінше қонжықты жеп қойған. Білдіршіндердің ата-аналары аңдарды үркіту үшін темір қоршауды ұрып соққанымен қонжықты құтқара алмаған. Жыртқыш мысықтар ауру боп туған қонжықты зообақта келген тұрғындардың алдында талап тастаған. Аңдарды үркітеміз деген қарағандылықтар айғайлап терезені ұрғаннан түк шықпады. Осылайша 15 минут бойы темір қоршауды торуылдаған жыртқыштар дегеніне жетіп, аю баласын жеп қойған. Көмекке шақырмақшы болған адамдар маңайдан бірде-бір зообақ қызметкерін таппаған екен. Ал хайуанаттар бағының әкімшілігі болса, болған оқиға қызметкерлердің қателігінен екенін мойындайды. Жұмыскерлер қонжықты, әлсіз туған қонжықты кісі болған кезінде берген.